Саламатсыз тарбы, ұрмантыту мекендештер. 27-нінчі қарата, әртемен саат 8-ге, бір сұтқа ічінде жалпысынан 50 бейтап орыққанадан айғылып шықты. Анын ічінен бішкек шарынан 26, чуй обласынан 5, ош шарынан 3, ош обласынан 7, нарын обласынан 6, жалабат обласынан 3 бейтап. Жалпысынан республика бойынча, бүгінгі күнгі 2212 бейтап айығып орқанадан чығарылды. Тілеке қаршы 1 сұт көчінде коронавирус инфекциясына байланышту 3 бетап қаза болды Ош областық алалық орқанасынан 1 аял киші 69 жылды ұлған, Жалабат областық орқанадан 1 аял киші 44 жылды ұлған, Ақса Аймақтық орқанасынан 1 еркек киші 46 жылды ұлған. жалпысынан республика боюнча кырк алты учур катталды мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушул каза болгон бейтаптардын үй бүлөлөрүнө жакындарына көңүл айтам эки миң жыйырманчы жылдын жыйырма жетинчи июнуна карата республика боюнча тастыкталган жаңы үч жүз тогуз учур катталды бишкек шаарында бир жүз он сегиз Чүй облысында 23, Ош шарында 94, Ош облысында 39, Нарын облысында 5, Джалабат облысында 19, Исіккөл облысында 5, талас жана баткен облысында 3 учурдан 309 жаңы катталған учурлардын ішінен сырттан келгендер 5 учыр, үлкі аймағында 304 учыр. Кыргызстанда тастықталған COVID-19 инфекциясының жалпы саны 4513 түтізді. Анын ічінде Жалабат облысында 288, Ош облысында 468, Ош шарында 594, Чүй облысында 610, Бішкек шарында 1670, Баткен облысында 51 үшір, Нарын облысында 469, Сықкөл облысында 81, Талас облысында 42 ұчыр. Сол Илецкиден 119, Россия Федерациясы курсанттар 100, Россия Федерация Кыргызстанның жарандары 21 ұчыр бойдан сақталуыда. Бір сұтқа ічінде коронавирус жұқтыру алған медициналық қызматкерлердің саны 43 түтізді. Бішкек шарынан 19, чүй облысынан жети ош шарынан жети ош облысынан үч нарын облысынан екі, баткен облысынан бір, ысык көл төрт медициналық кызматкер жалпысынан республика бойынша ковид диагнозы тастықталған медицина қызматкерлерін саны 712 жүз он экини түздү алардын ичинде он бір медициналык да айығып шықты. суткада Жалп республика бойынша 414 медициналық қызматкер Оғырғанадан сақайып чығышты. Оғырғанаға жатқырылғандардың бүгінгі күнді саны 628 адамды түзді. Оғыр абалда 52, анын ічінде жандандыру бөлімінде 12, ортучы Оғыр абалда 222, қанаттандыралық абалда 354. Бір сутка ішінде жасалған ізілділердің саны 3887-ге жетті.